макао қытайдан бөлінгісі келеді қытайдың автономиялық аймақтары бас көтеруде макао қытайдың автономиялық аймақтарға қол суы артуынан қауіптенуде бейжің гонконгтың ішкі заң шығару саясатына араласқаннан кейін бұрқете қалған көтерілістен соң макао аймағы да оқиғаның қайталануынан сескенеді жеті мың ғана халқы бар макао 1999 жылы 20 тоқсан тоқсанда жылы португалиядан қытайға өткен болатын жиырма жылдыққа байланысты автономияға қауіп төнуі мүмкін деген болжам бар макао жастары әлеуметтік желіде гонконгтың күрес тәжірибесін талқылап қытайдан толық бөлінудің жолдарын айтып пікір алмасуда оның үстіне ақшпен сауда соғысы күшейсе экономикасына соққы болады деп қауіптеніп отыр қазіргі таңда қытайдан бөлініп дербес ел болса макаоның дамуы да тезірек болар еді дейді олар ақпарат политик бүгін кз сайтынан алынды